Алматыда ксетонағақ болған күдіктілер қолға түсті. Бұл жөнінде Алматы қалалық ішкі істер департаменті баспасөз қызметі хабарлады. Қылмыстық оқиға 31 қазан күні Бостандық ауданында орналасқан сауда кешенінің маңында тіркелген еді. Банктен 12 миллион теңге алып шыға бергенде ресей азаматына екі адам шабуыл жасап тонамақ болады. Алайда қарсылыққа тап болып, ойлары іске аспай қалады. Оқиға ізімен қылмыстық іс қозғалып, тәртіп сақшылары шұғыл іздестіруге кіріседі. Тергеу амалы барысында қылмыстық іске қатысы бар деген күдікпен екі ер адам ұсталды. Екеуі де Алматы қаласының тұрғындары. Бұрын істі болмаған. Қазір күдіктілер уақытша оқшаулау абақтысына қамалды. Оның бірі сол жәбірленушілермен бірге тығыз жұмыс істейтін әріптесі болып шықты. Яғни сол жәбірленушілердің дәл сол күні, дәл сол банкіден қомақты сомада ақшаны алатын мәлім болғаннан кейін олар осы қылмысты жасауға бел буған еді.